Батыс Қазақстан облысында мал шаруашылығын дамытудың ғылыми өндірістік базасы құрылады. Бұл жайында президенттің қабылдауында болған өңір әкімі Ғали Есқалиев айтты. Қасым Жомарт Тоқаевтың ойынша ет экспортында еліміздің әлемдік нарықтағы орнын нығайтуға дәл осы өңірдің әлеуеті зор. Дегенмен еттен гөрі елдің қамы маңызды. Сондықтан президент аймақ басшысына демографиялық қауіпті азайтуды тапсырды. Сондай-ақ Оралда машина жасау саласының техникалық және кадрлық әлеуетін сақтауды, жаңа жұмыс орындарын ашу, инвесторларды қолдауды жүктеді. Мемлекет басшысы бюджетті әділ бөлудің, бюджет таралық қатынастардың тиімді тетігін енгізудің маңыздылығын айтты.